24 кезде телеарнасында жаңалықтар уақыты, сіздермен бірге мен Алтынай Нүгірбек, сәлеметсіздерме. Алдағы 10 минут аралықта мен және менің әртестерім сіздерді мәдениет жаңалықтарымен таныстыратын боламыз. Қазақстанның заманауи өнері мен оның әлемдік деңгейдегі орны. Осы және басқа да өзекті мәселелер жайлы Астанадағы Құланшы қазіргі заман өнер орталығында өткен конференцияда сөз қозғалды. Елордада Қазақстанның түпкір-түпкірінен шығармашылық зиялылары өкілдері жиналды. Олардың арасында мұражай, өнер орталықтары қызметкерлері, суретшілер, шығармашыл жастар және өнер әлеміне бейжай қарай алмайтын өнер сүйер жамағат бар. Негізінде біз қазақстандық өнерді дұрыс әрі нақты, тиянақты түрде елімізден тыс мемлекеттерге таныстыруды, сондай-ақ Қазақстанда өнерді одан әрі дамытуды мақсат етеміз. Қазақстанның жаңа өнері меморандумның тұжырымдама зерттемесі жұмыстардың қорытындысы болып отыр. Қатысушылар ойлары бір жерден шыққан әріптестерін тапса, ал ұйымдар арасында жақын арада халықаралық деңгейдегі ірі жобалар сатысына дейін өсетін берік байланыстары орнықты. Қазақстандық мотороллер рок-тобы өзінің 20 жылдығын «I Love Baranina» концерттік бағдарламасымен атап өтті. Мұнда әлі жарыққа шығып үлгермеген алтыншы альбомына енген әндері шырқалды. Жорда топ Мәскеуден бастау алып, Финляндияда жалғасып, Петербургте аяқталған гастрольдік сапарларынан келген болатын. Сахналық уақыт тәртібіне бағына отырып, мерейтой иелері шетелдегі әріптестерін шақырудан бас тартып, бүкіл кеш бойына табынушыларының көңілін өздерінше тапты. Ал концертке тек топтың нағыз әрі шынайы фанаттары келген тәрізді. Бір кездері андеграундтық кеңес рогы жер төрелері мен шағын пәтерлерден бастау алып, қайта құруға жол тартып, стадиондарда шырқала бастады. Ал музыкалық бағыттың бүгінгі тағдырының жайын ұжымның көшбасшысы Ильяс Аутов айтып берді. Бір кездері рок стадиондық деңгейге шыға бастаған уақытта біз де стадиондарға өнер көрсеткен едік. Бірақ кейін бәрі өз қалпына келді. Коммерциялау сахнаны тазартумен әлек болып, рок-н-ролды сахнадан кетірді. Бұл кеште сахнада биылғы жылдың тамыз айында Таиланд елінде жазылған сүйікті хиттерімен жаңа композициялар шырқалды. Сондай-ақ музыканттар Анна әнінің ағылшын тіліне аударылған нұсқасының бар екендігімен өнер сүйер қауымды қуантты. Естеріңізге сала кетсек, 2013 жылы шыққан бұл әннің бейнебаяны британдық топ 10 чарттарының бірінде дауыс жинап, 5-ші орынға тұрақтанған болатын. Елордасы Астана, ұлы философ әрі ақын Шәкәрім Құдайбердіұлының туғанына 155 жыл толуын атап өтті. Шығармашылық кеш барысында Астана қаласы әкімдігінің мемлекеттік филармониясының халық әндері бөлімінің орындаушылары ақынның әндерін шырқады. Олардың ішінде ақынның сахнада алғаш рет айтылып отырған жыр маржандар да бар. Шәкәрімнің әндері нағыз тыңдармандардың ортасына жақсы таныс. Сондықтан да олар кештің басты міндеті ақынның шығармашылығын жас ұрпақ арасында насихатталу еді. Мына көрерменге де кішкене Шәкәрім әндері көп таныс емес. Сондықтан енді бүгінгі концертіміз арқылы көрермендерімізді біледі ғой деп ойлаймын. Сол кісінің әндерін насихаты бұл кісі өте философ, ғалым, жан жақты, дін танушы. Мынау әндерінің өзі сондай бір күрделі, кез келген адамның ыңғайына келе бермейтін. Онда ол кісінің де әндерін әншілігі ғана орындайды. Мемлекеттік филармониясының халық әні бөлімінің негізгі міндеті өз тыңдармандарын 18-19 ғасыр сал серілерінің шығармаларымен таныстыру. Сол себептен де мұндай концерт алғашқысы да соңғысы да еместігін сенімді айтуға болады. Бірнеше ғасыр бұрын танымал болған бал кештері қазіргі кезде де заманауи көпшілік арасында қызығушылыққа ие болуда. Таяуда Астанада 6-шы қайырымдылық бал маскарады ұйымдастырылмақ. Қазір бұл шараның дайындық жұмыстары қызу жүргізілуде. Дайындыққа түсіру тобымыз барып қайтқан еді.
Балдың сиқырлы ырғағында елорда тұрғындар мен қонақтарын 6 желтоқсанды биге бауырып әкетеді. Ақсүйектер іс-шарасына кастингтен өткен патшалық би өнерін меңгерген кез келген жан қатысалмақ. Дайындық 5 қарашада басталып кеткен болатын. Жалпы бұл қайырымдылық балға бағытталып отыр. Ол Астанада өтеді. Қазір әрбір адамның билердің қандай форматта және қандай болатындығы туралы түсінік қалыптастыру ниетімен дайындық курстары жүргізіліп жатыр. Дайындық курстары барысында серіктестер әуенмен оның ырғағын сезініп, бір-бірлеріне құлақ асулары қажет. Дайындықта олар арнайы курстан өтеді. Бұл курстар тегін. Осыдан кейін олар балға барылады. Яғни тілек білдіргендердің бәрі де қатысалады. Бал ұйымдастырушылар бағдарламаға 6 би түрін қосуды жоспарлап отыр. Міндетті түрде дәстүрге айналған Вен вальсі мен полонез биі болады. Сонымен қатар қатысушылар бағдарламаның алуан түрлігі ретінде тағы да ирландтық келі мен польканы үйренбек. Ал концерттен соң ұйымдастырушылар қонақтарды рок-н-ролмен қуантпақ. Табыспаған махаббат, Кармен мәңгілік оқиғасы жайлы астаналық жас көрермендер театры сырнақтарды. Театрдың көркемдік жетекшісі Нұрғанат Жақыппай сахналандырған қойылым енді репертуарға тұрақтанып, міне осымен 2-ші жыл қатарынан елордалық көпшілікті қуантып келуде. Белгілі режиссерден өзге қойылымға дарынды балетмейстер Гүлназ Бахарова мен хормейстер Гүлнар Ғизатова да өз үлестерін қосты. Асқан Сұлу Карменнің рөлін Айым Жүсіпбекова ойнаса, Хосе бейнесін Бекжан Керімбаев сомдайды. Жалпы өзімнің мына творчествомды көп декорацияға жүгінбеймін. Мына қиялым өте ұшқыр жұмыс істей бастайды. Онда сол декорацияның орнын актердің ойынменен толықтырамын. Түрлі формаларға жүгінемін. Нағыз шынайы режиссерлық стабы сол сахна көркінің аз болуында. Әртістер сюжеті сахнада үлкен мағынаға ие болатын өрт сөндіргіш сатылар арқылы отып отырады. Жалпы Қазақстанның көптеген облыс орталықтарына бардық, өте жақсы. Өте қабылды, өте жақсы ойымызда шықты ғой деп ойлаймын. Және де бұл ұлы шығарма ғой. Музыкалық драма театр сахнасында 2 жыл бойы қойылып келсе де спектакльге деген қызығушылық артпаса кемеген емес. Әр сайын ол залда қойылымды аса зор сүйіспеншілікпен тамашылайтын көрермендерге лық толтырады. 2008 жылдың қарашасында Астана қаласында жаңа би ұжымы пайда болған еді. Сол уақытта топ құрамында бар жоғы 3 қатысушысы болатұғын. Ол кезде 5 жыл өткен соң команда Қазақстанның жарқын да тамаша шоу-балетіне айналатындығы ешкімнің де ойына келмеген еді. Толығырақ сюжетімізде. Бүгінгі таңда ұжым қатарында 30-ға жуық адам бар. Бұл кеште олар өзінің 5 жылдық мерейтойын тойлауда. Мерекелік концерт Күләш Байсейітова атындағы ұлттық опера және балет театрында өтеді. Сахна, көпшілік және қолпаштау, бұлар бала кезгі арманым. Көрермендердің ықыласына бөлену, қалалық дәрежеде өнер көрсету менің 12 жастан бастап армандаған мақсаттарым еді. Сосын Париж, Мулен Руж, осыдан бастап ұжым дүниеге келген болатын. Ұжым мүшелері классика, хип-хоп, халық билері сияқты түрлі бағытта да би билейді. Бишілердің мүмкіндігі іс жүзінде шексіз. Оларды бүгін құттықтау үшін әрі қолдау білдіру үшін жора жолдастары, туыс туғандары мен жақындары келіп отыр. Бұл кеште ұжым бірнеше репертуарларына жаңа қосылған тұсаукесер нөмірлерін орындады. Бұл 5 жыл ішінде біз өркендеп өстік, көптеген қызықты жағдайларды өткердік. Барлық Қазақстанда аралап гастрольдерімізді бердік. Испанияда болдық, сосын Еуропа дарындылар байқауына Парижге барған едік. Ол жерде бірінші орынға ие болып, гран-приді ұтып алдық. Бұл осы 5 жыл ішіндегі ең үлкен жетістігіміз. Өзінің 5 жыл өмірінде ұжым 40-қа жуық керемет нөмірлер жасады және топтың қоржындағы ең үздіктері бұл кеште көпшілік назарына ұсынылды. Өміріңізді тек әдемі де қызықты адамдармен және оқиғалармен әсемдеңіз. Бұл мәдениет бағдарламасы сондай-ақ бізді 24.kz сайтынан көре аласыздар. Көріскенше, күн жақсы болсын.